Солтүстік Қазақстан облысында пара алды деген күдікпен жол-патрульдік полиция қызметкерлері ұсталды. Оңай олжаға кенелгісі келгендерді мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі облыстық департаментінің мамандары оқиға орнында қолға түсірді. Жағдай 6 шілде күні Петропавыл қаласының орталық көшелерінің бірінде болған. Тергеу жұмыстары барысында тәртіп сақшыларының қызметтік көлігінен 100 000 теңгеге жуық ақша табылды. Бұл жайында толығырақ алдағы жаңалықтарымыздан көре аласыздар.